Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай, әріптестер? Добрый день. Так, рахмет. Кеңесін беріп. Интернет болмай кетпейді ғой. Ау, интернет әлсіз деп тұр ғой қазір. Иә, әлсіз деп кішкене. Біз жүрген өзімдікіне отыра беремін ау, сол. Жақын ауыр. Еш бағаша жақсы. Ай, Иә, иә, иә. университетке Excel ашып. Сен иә, жазамын. Қазір мен мына форма жасап отырмын. Қазір сұрақтан Excelге бәрі жазсын. Қандай ғылыми сұрақтар бар. Мен мынадағыға анау профессионалдыққа ары қарай жүргенде кофейняларда бәріне working зона бар, соны можно букинг жасап. Иә. Зоналарын. Иә. Мықты Әдемі қылып өткізуге. мықты спикер шақырып, ғылымдағы мықты бір спикер тауып, Вадим Яковлевқа соны презентация жасайды, 30 минут. Вадим, соны тыңдап сұрақтарын қойып ғылымға деген. Иә, конечно. Солай Саламатсыздар ма? көмектесейік Саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Қазір мен тағы бір кітап қосып жіберейік. Мен егерде пост текстте, егерде обязательно. Қазір біз әріптестерді күтеміз кішкене. Аз бізде қанша? 18 адам. Аха. Саламатсыз. Біраз адам қосылды. Қазірдің өзінде. Өте жақсы. Группада 200 адам бар, қосылып жүр. 250 адам. Күтсеңіздер, Көріңіздер. Бүгін біздің Мират бауырымыз бізді күтіп отыр. Хост. Осы кездесудің хосты. Назарбаев университетіндеміз. Аудиторияда қазір Мират, Ардар. Здесь вот будем всегда рады совместно встретиться по возможности со всеми, ну, со всеми заинтересованными обязательно. Будет опросник. Надо будет ответить на вопрос. Мен сіздерге мына сілтемені беремін. Сілтеме бойынша сұраққа жауап берсеңіздер. Мне просьба заполнить эту форму. Ну, она небольшая. Я и в чат тоже скопирую. Так, такая небольшая форма. Самоста. Добрый день, коллеги. Здравствуйте, приветствуем. Қайырлы күн. Әріптестер, мына форманы толтырып берсеңіздер, мен чатқа да жібердім, осы жердегі чатқа да жібердім. Бізде қазір осымен 23 қатысушы болып жатыр.
как назвать? Со мной уже, в принципе, знакомы, да, как я понимаю. Самархан Хамад Бауджанович. Специализируюсь на географии, на данных дистанционного зондирования и информационных системах. А также мне не безразлично состояние, в котором находятся исследователи, осы зерттеушілердің жағдайын қалай болып жатқанына байланысты көп нәрсе көремін. Осыған дейін көріп жүрмін. Соның барлығының нәтижесінде осындай топ чат құрып, сол барлығымызды аралассақ деген оймен ашылған чат, да, вот этот чат именно создан для того, чтобы мы обсуждали какие-то насущные проблемы научной деятельности. Поэтому сегодня благодарим вас за то, что участвуете, нашли время, да, осы уақытты алып келіп отырғандарыңыз үшін рахмет. Сіздердің ғылыми немесе педагогикалық жұмыстарыңыздағы мәселелерді талқылау, жалпы қандай бір сұрақтарыңыз бар, бұл туралы сөйлессек деген ой негізі. Бұндай мақсатпен кездесіп отырмыз. Мына форманы толтырып жіберсеңіздер, тағы да қайталап өтейін. Чатқа да, WhatsAppқа да салып жібердім. Енді Раскрепились, да? Ну, оно қосылып жатыр. Енді жұмыс кабинетінде отырмын, лабораторияда. Таныстырып өтдім. Мен негізі water policyмен шұғылданамын. Назарбаевка докторантура бітірген. Қазір емге да менеджмент істейді. Сол енді осы жұртта сол water policy туралы мақалалар жариялағам. Енді бүгінгі мақсат мен сіздердің ақылдарыңызбен енді қосылып жатырмыз. Ғылымда. Тут у нас разные специалисты собрались, поэтому очень рады всех приветствовать. Ну, я думал, меньше будет на самом деле. Ну, получилось, по-моему, больше, чем я ожидал. Здесь у нас присутствует также пост этой встречи Мират. Сәлеметсіздер ме баршаңызға. Рахмет келгендеріңізге осы Қанат ағайға қолдайын деп осы поддержка жасайын деп осы офлайнға да шақырдым. Болашақта да офлайн жасауға да болады деп ойлаймын. Бәріміз кездесіп жүгіге ұстап қойып бәріміз ойласқан осы. Назар шетінде PhD бітірдім 2024 жылы августте қорғап. Негізгі химиялық инженерия бағыты бойынша химиялық инженерлер болса, осы маған да сұрақ қойсаңыздар болады. Не утяжется, да, коллеги, по возможности давайте включать камеру, представляться, да, помимо того, что заполняете. Ну, я тут, конечно, знаю некоторых коллег, которые здесь присутствуют, но артистер өздеріңіз таныстырып отырсаңыздар өте жақсы болады. Давайте тогда начнем просить персонально. Так, мистер Аньяр. Аньяр Мурза, вы меня слышите? Так, Аньяр не слышит. Окей, Айгерим, тогда давайте начнем с вас, да? Вот я прям по списку. Будьте добры, представьтесь, расскажите о своей работе. Айгерим, вы меня слышите? Здравствуйте. Слышно, да, меня? Да, слышно. Можно чуть погромче. Я просто на работе параллельно. Так, меня зовут Айгерим, докторант, закончила в этом году. По профессии ландшафтный архитектор. Закончила экологию, и тема моей диссертации является редуцированные декоративно-древесные кустарники в городе Астана. Согласно моей специальности, так как я ландшафтник. В принципе, все. Сейчас
Да, с благодарим. Фанатом Бауыржановичем, да, совместно работаем. Да. Да, спасибо за участие. Действительно, Мгм. спасибо за то, что проинформировали. Айгерим является, ну, он, по сути, выпускник уже, да? Да, я Докторантуры. ага, Мгм. По специальности экология. да, Так, специально. окей, благодарю. Архарай, кто готов представиться? Мен бұрыннан танитын әріптестерім бар, көп, аз емес, шүкір. Ғабит мырза, мысалы сіз, Нұрлыбек, Мөлдір, қайсыңыз дайынсыздар? Айта берсеңіздер. Нұрлыбек, Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн. Қалай жақсысыздар ма? Атай. Нұрлыбек, керемет, керемет. Естіліп тұр, көрініп тұр. Айта. Естіліп тұр. Естіліп тұр ма? Жақсы. Менің есімім Нұрлыбек Зинадин. Я Еуразиялық университетінде осы география кафедрасында аға оқытушымын. ГИС, ДЗЗ жағынан сабақ беремін. Жалпы осы семинарға жаңа бірдеңе біліп қалам ба деп қатысып отырмын. Өте қызықты, былай көтеріп жатқан мәселеңізге сәттілік тілеймін. Көп рахмет, Нұрлыбек. Өте жақсы. Нұрлыбек Ғабиттерді бұрыннан танимын, бакалавр кезінен деуге болады. Өте қуаныштымын. Ғабит, қалай айтып жүресіз? Ассалаумағалейкум. Естіліп тұрмын ба? Уалейкум ассалям, жақсы естіліп тұр. Мен үшінші курс докторантураға өтіп жатырмын қазір. ИНУ, Евразийский национальный университет. Жалпы мамандығым география. Зерттеу оқуына саласы. Эрозиялық процестер, геоморфологиялық, оның ішінде топырақтың шайылуы. Зерттеу аумағы Талас өзені бассейні. Жұмыс орным біз ЯЦ водных ресурсов. Жалпы осы бар, жалпы мәлімет. Рахмет, сізге сәттілік қанат аға. Көп рахмет. Көп рахмет, Ғабит. Өте жақсы. Ғабит сынды докторант, Нұрлыбек мырза доктор. Мен мына жерде көбісі докторант деп ойлаймын. Маған солай болып көрінеді. Мен магистранттағы да болуы мүмкін. Я вижу здесь даже Рамазан есть. Совместного проекта КБТУ. Рамазан, можете представиться, вкратце рассказать о том, чем занимаетесь? Доброго дня, участники конференции. Да, вас очень хорошо слышу. Да, отлично. Меня зовут Рамазан Юсупов. Я являюсь магистрантом Казахстанско-Британского технического университета. И вот в совместном проекте вместе с Фанатом Бауыржановичем я в основном занимаюсь виртуальными вопросами. Да, а сам я специализируюсь на робототехнике и системах автоматизации. Ну и в магистратуре я в основном рассматриваю эти вещи в общем. Окей, благодарим, Рамазан. Рад вас Спасибо. здесь видеть. Ары қарай, саламатсыз ба? Мына жерде ары қарай өз қалағандарыңыз бойынша сөйлей беруге болады. Всем можно выступить, никаких ограничений нет. Пожалуйста, кто если хочет. Микрофон, да. Прикольно. Окей. Да, смелее, пожалуйста, коллеги.
И не забудьте, пожалуйста, заполнить вот эту форму, которую я выслал и в чат, и сюда. Гульзира Ханшина Галиева подключилась тоже, подошла. Рады вас видеть. Тоже когда рассказать о том, о своем бэкграунде, о своем опыте. Слабо. Так, ондай болса, тағы да тізім бойынша мектептегідей қылып жасайық. На правах организатора. Дана ханым, айтып жібересіз ба қысқаша? Өзіңіздің жұмысыңыз туралы. Сәлеметсіздер ме, мен ба? Сәлеметсіздер ме? Ағаймен айтып жатсыз ба? иә, Дана, сізді. Дана естілмей қалды ма деймін. Дана, бастай берсеңіз Мен болады. осында. Сәлеметсіздер ме? Кішкене онлайн болған соң звук көбейіп кетті, фоновый. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Мен Евразия ұлттық университетінің докторанты, Мұхтар Әуезов университетінде оқытушылыққа орналасып жатырмын. Мендегі зерттеу жұмыстары ландшафттану бойынша және де ДЗЗ және де ГИС бойынша қазіргі уақытта Python және машиналық оқыту бойынша өзімнің қызығушылықтарым бойынша ғылыми зерттеулерді оқып, сол бойынша практикалық жұмыстар өз бетінше жүргізіп жатырмын. Ешқандай жобада жоқпын қазірше. Өте жақсы, рахмет. Сіз Шымкентке кеттіңіз, иә? Иә, бұйырса кетіп қалдық. Жақсы, оң болсын, сәттілік. Рахмет. Гаухар ханым, қысқаша айтып жіберсеңіз өзіңізді. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Мен Әл-Фараби Қазақ ұлттық университетінен, қазіргі таңда Фараби университеті деп айтамыз сөзімізді. Картография және геоинформатика кафедрасында ассистент профессор қызметін атқарамын. Көбінесе география саласындағы PhD-демін. Ғылыми бағытым экономикалық және әлеуметтік география болып табады. Қорғаған тақырыбым халықтың өмір сүру сапасын бағалау, бірақ қазіргі таңда Sustainable Urban Development бағытында жұмыс істеудемін. Соған байланысты жаңағы өзімнің навыктарымды шыңдау мақсатында сіздердің топтарыңызға қосылып, жаңа білімдер алсам деген ойдамын. Рахмет осындай бастауларыңызға. Көп рахмет. Сәттілік сізге де. Рахмет. Осы чатта, осындай семинарларда бір-бірімізбен білім алмасуды көздеп отырмыз. Қуанышты боламын. Бәрімізге сәттілік. Рахмет. Жақсы. Алия ханым, да, или как вам по-русски, я не помню. Кажется, вы писали, да? Здесь указано как Алия Жумангариева. Добрый день. Здравствуйте. Я сейчас окончила докторантуру в университете Туран по специальности психология. Дописываю статью в Scopus. Вот, и по большому счету очень заинтересована в поиске, в общем, я в процессе поиска, да, вот специалистов именно в области психологии, которые современные исследования реализуют.
потому что очень часто возникает много вопросов, по которым я, к сожалению, не могу получить ответов либо от имеющихся здесь, да, у нас психологов иногда, потому что там какие-то вопросы, касающиеся зарубежных подходов и так далее, да. Вот, представители других специальностей зачастую очень сильно отличаются. Вот. Я благодарна вам за организацию этого семинара. Вот, и вот с такой целью сегодня здесь пребываю. Спасибо. Очень Приятно рады. со всеми познакомиться. Благодарим вас. Да. У нас здесь как раз присутствуют разные специалисты. Вот, Гүлзира Қуанышқызы как раз прокомментировала. Сіз өзіңіз таныстырып өттіңіз және айтып отырғаныңыз тағы мамандар бар дедіңіз, иә? Өзіңіз танитын. Айта берейін ба? Да, это ведь. Здесь свободно. Здесь, пожалуйста, коллеги, мы с вами свободно, максимально свободно. Максимально свободно на всех возможных языках, каких вообще принято общаться в Республике Казахстан. Сәлеметсіздерме, әріптестерім. Аман есен қош келдіңіздер. Осы топқа, осы чатқа пікірлермен сұхбаттасып және алмаса отырып, білгенімізбен бөлісе отырайық. Жаңа Әлия ханым да, Жумангалиева, Әлия ханымға айтарым, осы чаттың ішінде Айнура Тагабергеновна Сисенова деген психология саласында маман докторантура бітіргелі отыр, по-моему, 3-ші курс докторантура енуді сізге керек болады деп ойлаймын. Тағы да басқа да психологтар болу керек. Осындай сізге егер дейтін коллаборация ретінде зарубежные подходы, если вы ищете, я думаю, что эти коллеги, это мои коллеги с моего университета, Астана International University, я думаю, вам будет полезно иметь такие контакты. Да. Спасибо большое. Да, она тоже подключится к этой сессии. Нам очень рады, что у вас вот животрепещущий практический вопрос. Да, видимо, методического характера, как я понимаю, да? Ну, не знаю, насколько это будет полезно. У меня сестренка сейчас учится в Сассекском университете в магистратуре по специальности психология. Может, у нее есть какие-то контакты, можете с ней связаться, да. Можно будет, наверное, с сразу профессорами телефоны в чате писать, контакты, с позволения, конечно. Да, она открыта. Да. Она вот недавно говорила, что приезжали туда ученые с Казахстана, по-моему, САГУ, и вот она помогала в переговорах с деканом факультета психологии Сассекского университета, и я думаю, что у нее есть контакты профессоров того университета. Отличная коллаборация. И это очень хорошо. Ханым Жумангалиева сразу проговорила свою первую задачу, то, что ей сейчас нужно и интересно, то есть она уже получила один казахстанский контакт, другой зарубежный контакт коллег. Да, самое главное, коллеги, не забывайте, с каким запросом, с каким запросом мы пришли. И как раз в этой форме я такой вопрос тоже добавил, чтобы сразу могли указать, допустим, у меня есть такой-то вопрос. Я не люблю слово «проблема», потому что думаю, что все-таки это даже больше рабочий такой момент. Поэтому желаю всем успехов и, пожалуйста, дальше. Анияр Мырза, сіз осындасыз ба? Да, Ханике, на связи. Пожалуйста. Добрый день, коллеги. Меня зовут Анияр, фамилия Тушпаев. Что могу сказать о себе? Гид-специалист, сейчас ориентирован на воду, магистр геодезии технических наук. По первой специальности инженер-аэрофотогеодезист. Большой опыт работы с растровыми данными, космосъемка АФС, все данные ДСЗ, с данными векторными. Надеюсь, ваша площадка Ханике принесет очень много плодов, новых тем для нас. Очень интересно вас послушать с вашим большим опытом. Ну и что-то от себя, может быть, добавить, перенять от вас. В общем, всем удачи, хорошего дня.
Көп рахмет, Анияр. Да. Вы не поступили в докторантуру, да, еще? Ну, как я помню, будто планировали. Пока это на стадии. Хорошо. Желаем успехов. Да, будем рады обмениваться Рахмет. информацией. Так, дальше у нас. Ғабит айтты же. Мөлдір. Мөлдір ханым осындасыз ғой? Иә, саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Менің аты жөнім Мөлдір Рахимова. Мен Қытай ғылым академиясының Шыңжаң және экология және география институтының гис және картография мамандығы бойынша докторантураны аяқтағам. Қазіргі таңда Әл Фараби Қазақ ұлттық университетінде Фараби гис геокеңістіктік ғылымдар орталығында жұмыс істеймін. Біздің орталық геоақпараттық жүйелер, картография және жер қашықтықтан зондтау бағыттары бойынша ғылыми жұмыстармен айналысады. Топырақ және су ресурстары бойынша мониторинг жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бірнеше проектілеріміз бар. Сол қуаныштымын осындай чат құрғаныңызға, осындай өзекті мәселелер талқыланатын чат пайда болғанына. Сізге сәттілік тілеймін. Көп рахмет. Бақыт, да? Немесе кім дайын, сөйлей беріңіздер, қайсыңызға ыңғайлы. Мен тізім бойынша қарап отырмын. Я по списку смотрю, и здесь Став Бақыт, да? Если вы меня слушаете. Армысыздар. Бүгін әріптестердің басы еңбек демалысына қарамай жиналып жатыр. Бұл қазіргі қажеттілікті білдіретін сияқты. Сіздердің сауалнамаларыңызды қарап отырдым. Осындай кездесулер өте керек. Тәжірибе деп жазыпсыздар. Тәжірибе қазір түрлі жан-жақты. Әр осындай бір кездесулер болсын, бір курстар болсын, немесе жаңағыдай семинарлар болсын, белгілі бір мақсатты көздейді. Мен осы сәуір айынан бастап біраз бір күнде қанша тәжірибе алатындай спикерлердің осындай бір-біріне қойған сұрақтарынан көп нәрсе үйрендім. Енді қазір өзекті нәрселердің бірі жасанды интеллектіні зерттеу жұмысында дұрыс қолдану, немесе тағы қазіргі докторанттардың қазір басқалардың да бір несіне айнала бастады. Өзің жазған нәрсеңді iyi көрсеткіш деп беру және одан қалай арылу деген сияқты. Қалайша өзің жазған нәрсең iyi болып көрінеді деген мәселелерді болашақта қозғарымыз деп ойлаймын. Мен өзім таныстыруды ұмытып кетіппін. Мен 2010 жылы, қазір 16 жыл болды, ғылым кандидатымын, филология, қазақ әдебиеті жағынан. Негізгі бағытым әдебиеттану. Қазіргі қызықтырып жүрген бағытым колониалды әдебиет. Соның ішінде мен бір жанрда көбірек жұмыс жасаппын. Өзімнің диссертациялық жұмысымда сол әңгіме жанры болған. Соған әрі ғылыми педагогикалық өтілім 26 жылға кетіп бара жатса, сол 26 жыл бойына жеке авторлықпен сол әңгіме жанрына қатысты зерттеме жасаған екенмін. Мен енді сіздердің сауалнамаларыңызға жаздым, қайталап жатпайын. Менің өзімнің сұрағым осындай гуманитарлық салаларда коллаборация жасайтын тұстарды білемін. Олар ірі проектілерді алып, бірігіп жұмыс жасайды, шынайы жұмыс жасайды. Маған бір егер ойлаған қатысушылардың ішінде филологтар болса, оның ішінде әдебиеттанушылар болса, қалай коллаборация жасайды екен деп. Яғни мен жеке жазған автор ретінде коллаборация жасау маған қазір қажет болып тұр. Себебі өздеріңіз білесіздер, қазір өзіңнің зерттеуіңді жариялау үшін, жай жариялау үшін 80 мың 300 мың ақшаға, еңбек ақыңа 80 мың қайта-қайта журналға төлеу бір адамға қиындау болады. Сондықтан осындай жеке жазатын авторлардың да осындай бар болса, осындай шешімдер қалай болып жатыр деген мәселелерді болашақта тәжірибе жүзінде біреулерден білермін деп отырмын. Жалпы әрбір кездесудің мақсаты болса, сіздердің
өте ұнайтыны кең тақырыпта, арнайы бір тақырып емес, кімнің қандай сұрағы бар деген мәселе өте өзекті деп ойлаймын. Өйткені қазір мына өзекті емес деп айта алмаймыз, барлық нәрсе өзекті болып тұр. Рахмет тыңдағандарыңызға. Мен де өз тарапымнан көмектерім болса басқаларға, біраз жасанды интеллект бойынша курстар оқыдым, әйел IT бойынша да. Одан кейін докторанттарға ғылымның әліппесі деген өзім телеграм чат ашып қойдым. Өзім неден қиналдым кезінде, соның бәрі оларда қиындықсыз өтсін деген мақсатпен. Онда тек филологтар отырған жоқ ау деймін ойлаймын. Бірақ оларға мен ескертемін, менің уақытым болмауы мүмкін. Сіздер осыдан оқып, тек сұрақ болған жағдайда ғана сұрасыздар деп. Яғни ол өзімнің білмегендерімді басқалар біліп отырсын деген мақсатпен ашқанмын. Егер қажеттілік бар болса, сіздерге де бөлісемін. Жас докторанттарға, магистранттарға айтып жатырмын. Рахмет. Көп рахмет. Әрине тәжірибеңіз мол екен. Және де ақпарат болса бөлісе беріңіз. Бізде мына чат жалпы ашық. Шынымен де дұрыс айтасыз. Ол ең басты мақсат. Бұл жерде әртүрлі мәселелерді, ғылыми немесе оқуға байланысты мәселелерді жан-жақты талқылау. Осы мақсатпен ашылған. Ал егер де мысалы ары қарай біреулерден сұрақтар болып жатса, қосымша көмек болып жатса, ол бөлек талқылана береді. Бұл жерде қаншама маман бар, ол енді араласа беруге әбден мүмкін. Көп рахмет сізге. Ары қарай. Сәлеметсіздер ме? Жақсы, айтып беріңіз. Сәлеметсіздер ме? Аты жөнім Әлімбек Ойыңтар. Мен Әлихан Бөкейхан университетінің бұйыртса 3-ші курс докторанты боламын, Семей қаласының. Ең бірінші осы конференцияға кірген себебім бір хабарлама жазыпсыз, болашақ защитаға шығарда бір жаңалық айтамын деп, сол бойынша кірдім. Және де екінші мәселе бойынша 3-ші курс болғандықтан тақырыбым, бағытым машиналық оқыту бойынша тақырыбыма деген, сол бойынша маған бір консультация бере алатын, немесе бір ой қоса алатын, талқылай алатын бір PhD маманы болсын, сондай бір маманның бір контактысын таба аламын ба деген оймен кірген болатынмын. Консультация, жеке консультациясын алуға. Себебі мен талқыладым ол тақырыпты басқа да мамандармен, бірақ та көбінесе менде именно менің салам бойынша, менің бағытым бойынша емес болып шықты да. Кішкене қиындау болды мысалға ол кісімен талқылауға. Сондықтан сондай мақсатпен кірген болатынмын. Сондай консультанттар білсеңіздер, контактысын берсеңіздер, жеке консультациясына қатысқанға. Рахмет. Келіспесем мұнтар деп айттыңыз, егер атыңыз жазылып тұрған жоқ. Мен телефонмен кіріп отырмын. Әріптестер, барлықтарыңыз форманы толтырып жіберсеңіздер, кейін ат жөндеріңіз керек болады. Өте жақсы сұрақпен келіп отыр екенсіз, және бұл жерде Елзира Қуанышқызының жазғаны туралы өзі кішкене айтып өтеді. Іңкәр ханым, сіз дейтін жаңа форманы толтырып, өз запростарыңыз жазсаңыз, біз кейін тағы да осы жерде кірген бір конференция қатысушының запростарын барлығын кластеризовать етіп, бір әрқайсысына қандай көмек керек екен запростар бойынша группировать етіп, кейінде жұмыс ары қарай жалғасады, амандық болса. Сондықтан сіз аты жөніңізді барлығын жазуыңыз керек болады. Сіздің айтқан тақырыбыңыз қандай? Мен айтқан бүгінгі жаңағы орыс тілінде жүргізем, арасында қазақшада түсіндірем. От семинара, от научно-методического семинара до расширенного заседания кафедры сегодня будет часть первая, чтобы не занимать много времени, потому что все, что проходило в течение нескольких месяцев, в течение месяца по несколько дней, а в день по несколько часов невозможно рассказать в один день. Поэтому сегодня максимально постараюсь раскрыть в первой части, как это происходит, только технически процедурные моменты. А параллельно возникающие вопросы нужно будет, наверное, дополнительно можете в чате писать, и позже мы потом запланируем еще одну конференцию, еще одну. Это в зависимости от
Да, суммы, объема, да, поступающих потребностей и запросов. Поэтому после того, как наше знакомство закончится, я расскажу о том, что я подготовила. көп көп рахмет сізге. Отлично. Да, хороший вопрос. Шынымен де өте түсінікті бәрін айтқаны. Окей, сізге рахмет. Одан кейін кешіріңіздер жаңағы бүгінгі айтылатын конференция бойынша запись бола ма? Себебі 12-де біздің өзіміздің университетімізде неме болады, жиналыс болады онлайн. Соған кіріп кетемін қазір докторанттардың. Или мүмкін Жазылып болып жатыр, презентация. негізі жазылып жатыр қазір. И Міндетті запись түрде будет, ол и презентацию барлығы я беріледі. скину чатта. Рахмет үлкен, рахмет. Қазір форманы толтырамын. Сұрақтарыңызбен сосын жекеме шықсаңыздар да болады. Рахмет үлкен. Жақсы. Адия ханым. Немесе Жанар ханым, немесе Жасұлан мырза, қайсыларыңыз? Жұлдыз. Здравствуйте, меня слышно? Да, здравствуйте. Прошу. Меня зовут Кенбаева Адия Булатовна, я докторант 3-го курса КазНПУ, Казахский национальный педагогический университет имени Абая, специальность история. С целью присоединения к этому научному семинару мне является получить новые идеи для своей научной работы, а также обратную связь, да, как правильно подобрать журналы, индексируемые в Скопусах, то есть чтобы опубликовать свою статью, не попасться на хищный журнал. И также хотелось бы узнать, какие требования нужно соблюдать, чтобы была стопроцентная публикация в журналах ККСОН, ВАК и Скопус. Всем спасибо. Көп рахмет. Отлично, понятно. Адия. Да, Адия. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Менің есімім Нұрсұлу Рахымжановна Нұрпейісова. Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің 3-ші курсын аяқтап, қазіргі таңда Қорқыт Ата университетінің оқытушылық қызметке орналасып жатырмын. Докторантураны аяқтағаннан кейін Скопус мақалам бар. Енді қорғауға қатысты осы недегі берген хабарламаңыздағы диссертация қорғау жолындағы жаңалықтар жөнінде білгім келу үшін қатысып отырмын. Сол бойынша мәліметтерді алсам деген ниетпен келіп отырмын. Скопус мақалам шыққан, ВАК мақалам ғана күтіп тұрмын. Тек қорғауға шығу үшін тек осыдан шамалы өзіме қажетті ақпараттар алсам деген мақсатта қатысып отырмын. Рахмет. Көп рахмет сізге. Бұл кісінің айтқаны, жаңағы сіздің ақпаратыңыз кезекті болды, сіздің хабарламаңыз себебі. Қазір оны қосымша айтып жатырмын. Қосымша қазір мен презентациямда айтып жатқан кезде, егер дейтін бір сұрақтарыңыз болып жатса, сұрақтарыңыз қойсаңыз, сол кезде жолшыбай соған жауап беруге тырысамын. Саясаттану мамандығы бойынша бітіргенмін. Докторантураны. Әріптесіңіз екен. Жақсы, Нұрсұлу ханым, көп рахмет. Ары қарай, келесі кім? Расулан мырза, Жанар ханым, Жұлдыз ханым. Саламатсыздар ма? Естіледі ма? Я думала, я буду пассивным участником, поэтому можно я без камеры. Я закончила докторантуру, 3-й курс по специальности география в ЯНУ на кафедре Каната Бауржановича. До этого у меня всегда была только деятельность преподавательская, и, как оказалось, преподавательской деятельности недостаточно для проведения полноценного исследования, для формирования публикаций, в академическом письме, скажем так. Каната Бауржановича я знаю как авторитетного профессионала в этой области и всегда стараюсь посещать все его курсы, семинары, чтобы повысить свои навыки, профессиональные знания и получить какую-либо информацию, которую я могу использовать в своей диссертации, в написании своих статей. Направление моей диссертации — это
пространственный анализ русловых процессов реки Есіль по данным ДЗЗ. То есть само направление ГИСа, ДЗЗ для меня было новым. Казалось бы, я вот освоила все эти инструменты, но, как видим, с каждым даже месяцем, наверное, появляются все новые и новые методы, все новые инструменты, и поэтому хочется быть в курсе всех нововведений и как это можно применить в академическом письме. Рахмет, Жолдусхан. Спасибо за рекомендации, добрые слова. Очень рад здесь вас видеть. Дальше. Келесі. Айдар Мырза, мүмкінсіз таныстырасыз өзіңізге. Естіліп тұр ма екен, өкінбеймін. Анар, Анар, Қайырлы күн, Қанат мырза, Гүлзира Қуанышевна. Менің есімім Айдар Хамид. Қазір мен Астана халықаралық университетінде аға оқытушы болып жұмыс жасаймын. Мамандығым әлеуметтанушы. Біраз болды, я докторантураны бітіргелі Евразия ұлттық университетінде. Енді алдағы уақытта диссертация жазумен айналысып жатырмын. Соған қатысты Гүлзира Қуанышевнаның, Қанат мырзаның көмегімен бастап жатырмын, жазып жатырмын. Сондықтан енді зерттеу бағытында енді сұрақтар әрине өте көп. Әрине біз зерттеу саласында мақалалар жазғанмен енді әлде диссертация жазу, оны қорғау бойынша менде өте осындай сұрақтар қазір көп мазалайды. Сондықтан негізгі мақсат осы алдағы уақытта. Енді алдағы уақытта әрине ғылыми бағытта жұмыс жасау, еңбектену, коллаборациялық ғылыми жобаларға қатысу, сондай жоспарларымызда бар. Бірақ приоритет қазір диссертация болып тұр. Сондықтан бүгінгі жалпы осы семинардың бастауы, жалпы бастама өте жақсы деп ойлаймын. Докторант жас ғалымдарға тәжірибе жинақтау үшін және бір-бірімен танысып, осындай енді менің түсінуімше барлық қатысушылар көбінесе әртүрлі мамандықтар өкілдері. Сондықтан мысалы гуманитарлық, әлеуметтік ғылымдар ішінде енді осындай коллаборация жетпей жатады. Әрине олар бар, бірақ көп жағдайда әртүрлі жағдайлар болып қалады. Сондықтан осы кездесуде көп пайдалы өзімізге зат аламыз деп ойлаймын. Және жаңа технологиялар, жасанды интеллекттің мүмкіндіктерін, коллаб сияқты көптеген нелер шығып жатыр. Енді оны да меңгеру қажет, бүгінгі заман талабы. Сондықтан бұл бізге де пайдалы болады деп ойлаймын. Қысқасы осы, барлықтарыңызға сәттілік, қуаныштымын осындай семинарға қатысқандарыңызға. Көп рахмет сізге, Айдар мырза, көргеніңізге қуаныштымыз. Бір сұрақ десем де болады, ой тастау десем де болады, рұқсат па ағай? Әрине. Бізде жалпы бұл топқа бірнеше адам қатысты ғой. Енді сіз жаңа құраған топ өте жақсы болды. Тек қана бір белгілі бір мекемеден адамдар таныс емес, жалпылама Қазақстанның географтары және де басқа да маман иелері жиналып біргелікте жұмыс атқаруға атсалыстық қой. Осы топты енді ары қарай жылжыту мақсатында тұрақтылық қалыптастырсақ деген ой. Топтың ішінде нақты қалатын, шығып кетпейтін, сосын арнайы бір база құрып қойсақ, барлығымыз туралы информация тұратын, жалпы жеке емес, жалпы қызығушылық зерттеу саламыз бойынша, және де соның ішінде бірлесіп бір жобалар атқарсақ деген ой болып тұр менде. Мен өткен жолда группада айтқан едім, Nature журналына, сол сияқты беделді журналдарға бірлесіп тақырыптарымыз сәйкес келсе мақалалар жариялау деген сияқты
Енді сонымен қоса қазіргі заман талабы күннен күнге өзгеріп жатыр. Мысалы, бүгін ИИ-ді меңгерсек, ертең басқа ғылым саласы меңгеріп жатыр. Жаңалықтар шығып жатыр. Сонымен бірге қатар жүретінде осыдан 5 жылдан кейін географияның қай бағыты дамиды, соған қарай аяқ бассақ деген ниетте сондай бір зерттеу жұмыстарын жүргізсек, менің ойым. Көп рахмет, Дана ханым. Иә, әрине қолдаймыз. Орынды. Өте орынды. Жаңа осыған дейін де айтылды. Мақала, мысалы бірлесіп мақала жазу деген сияқты бағытта жұмыс істеуге болады. Содан кейін дисциплина аралық, пән аралық тақырыптар бойынша да жұмыстар өте өзекті деп есептеймін. Айтарыңыз болса. Өте орынды ұсыныс, қолдаймыз. Енді осындай барлығымыздың да докторантурадан өттік, және қорғаудан кейін өттік. Қорғауға енді шығайын деп, қорғауды жаңағы жоспарлап отқан әріптестерімізге үлкен көмек болу мақсатында, және қорғап болғаннан кейін PhD дәрежесін алған докторларға ол да ары қарай ғылыми жұмысты зерттеуді жалғастыру мақсатында бұл өте орынды ұсыныс. Сондықтан көп рахмет сізге осылай нақты ұсыныс беріп, нақты айтқаныңызға. Осы жерде отырған әріптестер болып, барлығымыз бас қосып, осы жұмысты ары қарай жылжытып, оңнан басуға, әрқайсымыз осы жерден керек көмек, керек коллаборация, керек зерттеудің әдіснамалық сұрақтарын шешуге және есептерін табуға, шешімдерін табуға, атсалысуға. Былай сөздің шынына келгенде ешкім барлығын білем деп айтып жатқан ешкім жоқ. Әр білген нәрсемізбен бөлісіп, әр білмегенімізді сұрап, соның жауабын іздеуге сол мақсатта ашылған топ. Сондықтан қадамдарыңызға барлығымыздың да гүл бітсін деп тілеймін. Айтқандарыңыз келсін, көп рахмет. Да, действительно, коллеги, здесь основной вопрос в том, что мы должны сотрудничать, так или иначе, эта потребность существует, поскольку мы все занимаемся приблизительно схожей деятельностью, поэтому тут уже возникает необходимость. Мы будем рады. Рахмет. По поводу того, чтобы данными, да, я думаю, вполне возможно. То есть, если вы имеете в виду профиль, значит, мы поделимся, я думаю, попозже. Әзірге осы форманы толтырғаннан кейін барып, ол тағы толтырылады деп есептеймін. Мысалы, бүгін толтырмағандар болады. Қосымша топтағы адамдардың бәрінен сұраймыз деп. Яғни біз енді нақты бір бағытта болғаннан кейін, сол бойынша бір-біріміз танып көрсетесіз. Ну, да, с такой целью, чтобы не было обо всем и ни о чем одновременно. Поэтому просим, Канат Мырза просит заполнить определенную форму для группирования запросов, для классификации, и чтобы как-то технически оформить это вид деятельности, который сейчас мы вот начинаем, коллеги, вместе с вами. Рахмет. Келесі тыңдайын. Еще почти жаңа бір кісілер бар сияқты. Деп қойдым. Вот здесь под именем пользователь Zoom сидят, или отырсыздар, бірақ аты жөндеріңіз жазылмаған, сол мүмкіндік болса, өздеріңіз таныстырып өтсеңіздер, келу мақсаттарыңыз, негізгі іздеген сұрақтарыңыз. Сол туралы айтсаңыз. Сөз естімей отыр ғой деймін, иә? Нұсқа айтам, қосам деушілер бар ма? Кто-нибудь хочет добавить, возможно, что-то? Мунира Магильдина, может, вы добавите? Жақсы, қайырлы күн. Тогда следующий. Менің есімім Сманов Жасұлан Маратұлы, Қазақ ұлттық университетінде Фараби геокеңістіктік орталығында аға ғылыми қызметкермін. Негізгі бағытым топырақтану мамандығы бойынша, оның ішінде тұзданумен көбірек жұмыс жасаймын. Негізгі зерттеу аймағымыз суармалы егін алқаптары және Қазақстанның шөлейттенген аймақтары. Жалпы сол біздің орталық
негізі барлық коллаборацияға ашық. Алдағы уақытта бірлескен жұмыс жасаймыз десеңіздер, контактыны осынан алып хабарлассаңыздар болады. Жалпы менің сұрағым қазірге жоқ. Менің негізгі қосылудағы мақсатым қосымша ақпарат алу мақсатында осы біздің саламызда кімдер айналысады, соны көбірек танысу мақсатында кіріп отырмын. Иә, рахмет. Өте қуаныштымын осындай орта ашылғанына. Жақсы, рахмет. Көп рахмет. Көп рахмет. Әрине ақпарат та алынсамыз Құдай қаласа бірлесіп жұмыс істеп жалғастыра береміз. Гүлзира Гатауллина, я извиняюсь, немесе қазақша сұрау керек па сізден, мен білмедім. Бірақ сіз енді на чатта бір нәрсе жазған сияқты едіңіз. Если есть возможность, Добрый день, уважаемые организаторы, также участники данного семинара. Рада знакомству и обмену опытом. Меня зовут Гульзира Гатауллина. Я на данный момент докторант 3-го курса специальности экологии и природопользования в университете ЯНУ. Основная задача или вопросы, касающиеся меня, это, конечно, защита и написание диссертации, то, что меня касается, и меня это очень заинтриговало и заинтересовало, и в связи с этим я и вступила в эту группу. А также, конечно, обмен опытом. Вот тут девочки просят помощи и возможности, какие есть по написанию статьи и так далее. Пожалуйста, обращайтесь. Могу поделиться своим небольшим опытом, так как я написала уже 3 статьи Scopus, Q1, и как сон тоже у меня 3 статьи уже готовы к защите, только основная задача — это написание диссертации, структурированность и так далее. Вот то, что как нет вдохновения, как говорится. Хотела бы получить возможные навыки от вашего семинара. Спасибо. Көп рахмет, мы таныстығымызға қуаныштымыз. Хорошо. Тезка моя, очень приятно. Да, я сразу тоже обычно редко имя слышно. Очень редко, и я прям очень удивлена и очень приятно удивлена. Взаимно. И очень красивая тезка. Спасибо, очень приятно. Удачи вам в работе, успехов. Я думаю, Надеюсь на дальнейшее действительно сотрудничество сможете с вами. найти ответ на свои вопросы, такие, потому что сейчас мы только первый раз с вами все встречаемся. Думаю, для первой встречи неплохо получилось. У нас в гибридном формате. Вот у нас коллеги сидят, у нас Зираконушка, Арда, Манира Магудина. Мира очень плохо видно, ну? Да. В общем, мы тут всем рады здесь видеть. Басқа айтам деушілер бар ма? Анар ханым, мүмкін сіз? Алдекенова Анар. Бар ма? Айтты ма? Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Иә, біріншіден емеспін, магистрмын. Мектепте география пәнінен сабақ беремін. Мұнда кіру мақсаты менікі үйрену. Өйткені магистратурада оқып жүргенде менің байқағаным, мектеп әдістемелік тұрғыда алға озғанымен теориялық тұрғыда университеттен қалып қойған екен. Қазіргі мақсатым география пәнінен осы ДЗЗ элементтерін, пайп-кодинг, жасанды интеллектті енгізу, оны сіздерден үйрену. Ең басты мақсат ол менде сіздерден үйрену. Сол үшін кіріп отырмын. Сол үшін сіздерді бақылап отырмын. Тағы да бір мәселе, бізде де мектепте енді әзір қарастырылу үстінде, бірақ бізге де мақала жазасыңдар деп жатыр. Сондықтан да ғылыми мақаланы жазуды үйрену. Көп рахмет. Рахмет. Өте жақсы. Мүмкіндігінше әрине тәжірибе алғансаңыз, шынымен де бір-бірімізбен хабарласып, танысып, үйлесіп, бірлесіп жұмыс істеу үшін ашылған топ жалғастыра береміз. Және өзіңізді ғалым емеспін деп айтпай-ақ қойсаңыз болады негізі. Себебі сіз бәрі де осы салада жүрсіз ғой. Бұрыннан бері қызығып келе жатырсыз. Сондықтан
Ғалым деген сөзді зерттеуші деп айта берсеңіз болады. Егер де ғалым деп айтпасаңыз да. Иә? Иә, рахмет. Кто-то еще, может быть, кім тағы айтам, сөйлейін деушілер болса, өзін таныстырам деушілер болса. Зайдет, конечно. Да, давайте. Мына пользователь Zoom деген аты көрсетілмеген кісілер егер мүмкін болса айтып жіберсеңіздер. Просто пользователь Zoom. Гүлмайра ханым. Şimdi көріп отырғандардың ішінде. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Менің есімім Гүлмайра Бариева болады. Қанат Бауыржанұлы, рахмет осы топты құрып, ғалымдардың басын қосып отырғаныңызға өте қуаныштымын. Мен су ресурстары ақпараттық талдау орталығында жұмыс істеймін. Мамандығым инженер-гидролог, география магистрымын. Болашақта докторантураға түсуді жоспарлап отырмын. Осы сіздерден қозғап отырған барлық тақырыптарыңыз мен үшін қызық, және өзімнің жұмысымда пайдаланғым келеді, және ғылыми мақалаларды жазуды да мақсат етіп қоямын. Жаңа кірдім, сондықтан сәл бір ақпараттарды кішкене өткізіп алдым. Кешірім сұраймын. Барынша негізі еркін, көп рахмет, көріп отырғаныма қуаныштымын. Аты жөніңіз толық жазылмағасын, сол Гүлмайра ма жоқ па деп қарап отырмын. Жақсы. Қазір yazсыз ғой сонда, иә? Жақсы, өте жақсы. Рахмет. Мунира ханым, мүмкін сіз айтып жібересіз, да? Кратко расскажете. Камера қосылды. Екеуі де бар. Қайсына қарай сөйлесеңіз болады. День, уважаемые коллеги, меня зовут Манира Джаева, я PhD в сфере преподавания географии, у меня направление водные ресурсы и гидрология. В сентябре я планирую провести семинар обмен опытом эффективного управления водными ресурсами в Германии и в Израиле. Если у вас есть желание, можете подсоединиться онлайн или офлайн. Основная цель моего участия в данной группе – это обмен опытом. Спасибо большое. Көп рахмет сізге. Басқа айтам деушілер бар ма? Егер болмаған жағдайда, сіз көрсете бересіз. Сіз микрофонды өшіріп тастайсыздар. Айта беріңіз. Ал енді естіліп тұрсын дауысыңыз. Осымен істей беріңіз. Демонстрация, да? Вообще доступно. Не дает? Окей. Бағанадан бері айтылған жаңа докторантура қорғау бойынша қандай мәселе бар, сол бойынша Гүлмайра Қуанышқызының презентациясы бар. Жоқ әлі. Қайтадан көріңіз. Zoom. Енді, окей, кликамыз. Енді көрсете береші. А где? Сколько программ? Весь экран есть, да? Сайт. Коллеги, меня зовут Галиева. Я буквально вот недавно, 16 июня, защитила докторскую. И хочу поделиться с вами
техническими, процедурными моментами, начиная от научно-методического семинара до расширенного заседания кафедры, потому что в одну презентацию невозможно вложить все, что происходило несколько месяцев, поэтому сегодня только первая часть. Вопросы можете сразу параллельно, одновременно писать в чате. После презентации я постараюсь на них ответить. Вот приступим. Вы написали статьи, опубликовали одну статью в Скопусе, там 2 статьи в ККСОН, все по процентилю, все правильно, все по положению. Вы допущены к защите. С чем я вас поздравляю. Первая и сложная и невидимая часть работы вами завершена успешно. Поздравляю, вы приступаете к следующей части. Нам всем кажется, что вот статья «Шахсын», все, я уже готов. На самом деле все только, оказывается, начинается. Как только ваша диссертация будет написана, готова, проверена вашим научным руководителем, вы должны будете ее подавать сразу же в НЦГНТ. Не надо ждать одобрения заведующего кафедры, одобрения вашего научного руководителя. Идете, звоните в НЦГНТ, узнаете тариф и затем сразу подаете в НЦГНТ. В НЦГНТ вы подаете дома, сидя онлайн, платите, интуитивно там интерфейс все понятен. Если будут какие-то вопросы, я позже с вами могу более подробно рассказать, но на самом деле там ничего сложного нету. Пишите заявление, там в заявлении будут просить дату вашей защиты. Дату вашей защиты, поскольку вы не знаете, вы можете просто рандомно написать. Допустим, если вы подаете, ну, скажем так, вот сейчас август, сентябрь, скажем, да, в сентябре вы подаете на антиплагиат, ну, планируете примерно примерно 7-8 месяцев. Скажем так, рандомно пишите, там, допустим, май 2027 года и с землядеп приступаете. Первый слайд, часть первая, кафедральный этап от семинара до расширенного заседания кафедры. Это тот маршрут, реальный допуска к защите, даты, документы, узкие места. Это тот маршрут, который я лично сама прошла и буквально совсем недавно. Я его, несмотря на то, что в октябре я была полностью готова, статьи были опубликованы, все справки были подтверждающие право допуска к защите у меня были на руках. Я думала, что наивно полагала, что до 1 января 2026 года я уже защищусь. Оказывается, далеко это не так. Поэтому первое, что вы сделаете, как только вы закончите всю диссертацию, и обязательно вашу диссертацию должен проверить научный руководитель, это очень важно. Если у научного руководителя нет времени, как правило, у них не бывает времени, они бывают очень занятыми, откладывают. Просите, назначайте встречи в кофейнях, в кафе, просите онлайн встречи, просите устанавливать время, удобное вашему научному руководителю. В это время выходите в онлайн формате, но главное, чтобы ваш научный руководитель обязательно проверил вашу диссертацию. Это очень важно. Позже объясню, почему. После того, как я в октябре, у меня были опубликованы все статьи, и я реально получила право допуска к защите, с октября месяца мне пришлось, заведующий кафедрой меня отсылал несколько раз, потому что нужно было письменное подтверждение от научного руководителя, что диссертация проверена, что затем нужен был антиплагиат и нормоконтроль надо было пройти. По крайней мере, на кафедре политологии в Евразийском национальном университете имени Гумилева были предъявлены такие требования. Эти требования могут различаться на разных кафедрах, разные заведующие кафедры, разные кафедры и разные требования, поэтому
я делюсь своим опытом. Может быть, кому-то это не нужно, но мне нужно было это пройти до научно-методического семинара. Научно-методический семинар планировался сначала, например, в декабре, но поскольку антиплагиат и нормоконтроль сильно занимало большое время, я была наслышана, что это может занять время, допустим, от 3 недель минимум. Это очень удачный такой вариант по времени, это может занять до 9 недель. Здесь сразу скажу, что, оказывается, в НЦГНТ, я ездила туда несколько раз, в наш астанинский филиал, там сидят буквально 3 человека, 3 женщины, понимаете, коллеги? И вот одна женщина, один специалист принимает все работы по всей республике, по всем специальностям. То есть в моем понимании было как: НЦГНТ – это что-то огромное, сидят какие-то там такие крутые техники, специалисты с крутыми программами, которые все проверяют. Оказывается, это далеко не так. Везде сидит живой человек, все это вживую проверяется. Поэтому на антиплагиат нормоконтроль, коллеги, закладываем максимальным запасом время. Вот пока сейчас, если у кого-то уже написана хотя бы рабочая черновая версия диссертации, проверяйте ее, загружайте ее на антиплагиат, вам будут выписаны там определенные замечания, вы будете их исправлять, обратно загружать, нормоконтроль будет показывать свои замечания, вы снова будете загружать. То есть до кафедры вам нужно будет самостоятельно пройти этап первого антиплагиата и нормоконтроля. Затем, как только вы прошли нормоконтроль и антиплагиат, параллельно, когда вы уже подали, вы можете уже приступать к назначению даты научно-методического семинара. Я слышала, что на некоторых кафедрах это не обязательно, но, насколько я знаю, сейчас по требованиям каждый докторант, независимо от срока окончания докторантуры, обязывают проводить научно-методический семинар. В моем случае научно-методический семинар был не просто семинар, это был не просто такое мероприятие, где я, например, просто поделилась своей работой, там мне задали вопросы, и на этом закончилось. На самом деле сидела почти вся кафедра моя, было задано очень много вопросов, поэтому к научно-методическому семинару нужно готовиться очень серьезно. Считайте, что это ваша генеральная репетиция расширенного заседания кафедры, то есть предзащиты. Вам нужно будет максимально подготовить все ваши вопросы, ответы, подготовить и заранее. Нужно это все проговорить перед зеркалом. И учтите, что у вас будет очень серьезное ограничение по времени. То есть меня, например, никто об этом не предупредил, поэтому пришлось уже в ходе прочитывания мною слайдов презентации, мне пришлось сокращать уже на ходу, мне пришлось уже подключить все свои вербальные когнитивные способности, чтобы рассказывать кратко суть и самые главные аспекты своей диссертации. Поэтому вам следует рассчитывать время. Заранее спрашивайте у своего научного руководителя, заведующего кафедрой, сколько времени вам дается. Если вам дается времени, допустим, 12 минут, вы должны уложиться ровно в 12 минут, и то количество слайдов, которое обычно принято на вашей кафедре. На моей кафедре, оказывается, было принято не более 13-15 слайдов. У меня же было 21. Так как я не знала, что надо спросить, а мне не знали, что надо подсказать. Поэтому пришлось сокращать, и пришлось сокращать уже в конце самые важные моменты. И это очень оказалось важным. Второй, вот первый слайд, маршрут целиком, у меня заняло от научно-методического семинара до расширенного заседания. Это 2 месяца, из которых каждый день
был всецело посвящен прохождению этих этапов. Допустим, 20 января, то есть если я в октябре, у меня работа была готова, Канат Мырза был моим соруководителем, консультантом, да, я с ним работала задолго, при том, что я считала, что у меня абсолютно готовая диссертация. В декабре, когда мне запросили подтверждение научного руководителя, научный руководитель сказала, что последнюю версию она еще не утверждает, так как ее не до конца прочитала. Меня передвинули еще на месяц, в ходе которой нужно было срочно переделывать. Сначала было у меня около 270 страниц, потом я ее сократила, думаю, до 110 страниц, потом ее прочитали, сказали, что этого слишком мало, надо 150 страниц. Каждый раз, когда что-то я добавляла, обязательно появлялись дубли, например, повторялись абзацы, и мне каждый раз приходилось переделывать вот так работу. В общем-то, 20 января у меня полностью была готова, одобренная, проверенная научным руководителем, одобренная заведующим кафедрой. Ну, в каком смысле одобренная? Он посмотрел, сказал, что и ученым-секретарем в том числе, посмотрел структуру, посмотрел, все ли подходит по главам, по структуре, все правильно, у меня приняли 20 января в 3 экземплярах. Минимум 2 экземплярах некоторые кафедры просят, некоторые в 3 экземплярах просят. Я сдала 3 экземпляра, позже у меня запросили еще 2 экземпляра. То есть вам нужно будет на предполагаемое время подачи на кафедру, вам нужно будет закладывать финансовые ресурсы на печать, основную печать основных экземпляров диссертации, ну и на дополнительную. То есть это сама распечатка, это бумага, вы должны быть к этому готовы, у вас должны быть запланированы дополнительные финансовые ресурсы. Возможно, вам придется отказываться от походов в ваши любимые кофейни, от любимых ваших кофе иногда и посиделок с вашими коллегами. Вот 20 января я сдала на кафедру. 27 января мне назначили научно-методический семинар. Нужно будет вам самим, нужно будет составить текст объявления, затем в Zoom у вас должна быть платная версия. Зависли, видите? Канат Мырза? Почему я зависла? У вас должна быть платная версия Zoom либо Teams. Дело в том, что научно-методический семинар, в моем случае он продлился более часа, а если конкретно, почти 1,5 часа. И то нужно было регламент соблюдать заведующему кафедрой, он был председателем этого семинара, поэтому он подгонял. То есть вы должны быть готовы к тому, что ваш семинар, возможно, затянется. 27 января, после того, как уже был проведен научно-методический семинар, нужно было принести уже готовую справку о пройденном антиплагиате и скриншот с почты, с вашей почты от Нормаконтроль. Нормаконтроль вам отправит просто справку Нормаконтроль, технически пройден, вы скриншот свой отправляете заведующему кафедрой и своему научному руководителю. И по антиплагиату приходит вам справка. Это уже вы первый антиплагиат вы прошли. Некоторые коллеги, я слышала, считают, что можно без пробного предварительного антиплагиата сразу пройти на защиту. Насколько я знаю, вот конкретно таких прописанных требований в отделе КИЗ я не видела, но насколько я знаю, обычно проходит все-таки дважды этап антиплагиата и нормоконтроля. К тому же нормоконтроль, вы должны быть готовы к тому, что нормоконтроль проверяет в основном проверку, правильное оформление ваших ссылок.
ни таблицы, ни приложения, ни техническое оформление ваших каких-то там таблиц, графиков. То есть этот момент позже, после защиты, проверяет уже тщательно НЦГНТ. Там это уже будет другой разговор. После того, как я 1 числа получила, 1 февраля я получила, 1 числа я подала на антиплагиат и нормоконтроль, затем только 23 февраля я получила справку. Насчет портала, оказывается, в НЦГНТ они открывают определенное окно календарное, вот, набирается, вот кто заранее подал, те первые, допустим, там 90, скажем, там, энное количество, там, как мне сказали, 90-120 диссертаций набирается, примерно где-то 5-6 недель, на 5-6 недель. Затем вот это окно, скажем так, оно, ну, мы этого не видим, но я так поняла, что это закрывается. То есть вы должны понимать, что если вы попали в это открытое календарное окно, вас проверят. Мне подсказали, я когда ходила туда, пока не подавать. Вот, то есть у меня была мысль подать в ноябре, мне сказали, что в ноябре вы не успеваете, в декабре я тоже не успела, и, в общем, только на февральское окно я успела подать свою диссертацию. Февральское окно я успела подать, вследствие чего я за 23 дня получила справку об прохождении антиплагиата и нормоконтроля. То есть это, ну, такая, скажем так, небольшая подсказка. Я не знаю, как вы это узнаете, но вы должны просто это иметь в виду. Если у вас очень долго нет справки, антиплагиат, не стоит названивать им, писать. Это говорит только о том, что ваша работа ждет своей очереди. Либо вы ждете очереди, чтобы попасть на проверку, либо вашу работу проверяют. Поэтому обязательно нужно брать максимальное время. 9 февраля, уже после научно-методического семинара, исправленную версию, там я получила очень много замечаний, там и то было не так, и это было не так, всю эту кучу замечаний нужно будет вам самому быстро записывать, поэтому желательно, чтобы ваш коллега рядом сидел и тоже помогал записывать какие-то. Да, будет запись, вы будете смотреть, по записи будете смотреть, но дело в том, что запись эту сразу же посмотреть, возможно, у вас не будет времени, а исправлять ее работу нужно будет сразу и тут же подавать на кафедру. Опять уже по новому распечатанной версии. 13 февраля я получила нормоконтроль, и только 23 февраля я получила справку о первом антиплагиате. Только после того, как заведующий кафедрой получил справку о моем антиплагиате, скриншот посмотрел о том, что нормоконтроль пройден. Затем научный руководитель проверил уже исправленную версию после научно-методического семинара диссертации и убедился в том, что 3 экземпляра уже исправлены, экземпляров положены принесены на кафедру. Только после этого заведующий кафедрой инициировал отделу науки о назначении даты расширенного заседания кафедры. Печатный текст, вот, собственно, я уже об этом, кажется, сказала, отнести на кафедру для ознакомления, платная конференция с записью, текст объявления по форме кафедры, да, информационная заметка на казахском, русском, английском языках, 2 комплекта печати у вас в бюджете должно быть заложено как минимум, список замечаний семинара в письменном виде, вы этот список должны тут же, сразу, как только вы закончили научно-методический семинар, этот список вы оформляете, показываете своему научному руководителю. Кстати, фотографировать надо еще, не забудьте, во время прохождения научно-методического семинара нужно будет несколько вот таких фотографий сделать. Это нужно для того, чтобы выложить затем на сайт.
Так, и этот список замечаний семинара в письменном виде вы показываете своему научному руководителю, этот же список вы показываете своему заведующему кафедрой. Затем этот уже исправленную версию вы показываете, что было вам, какие замечания даны и что вы исправили, показываете, можете в электронной версии, не скидывая никому, кроме научного руководителя, не скидывая заведующему кафедру, вы можете со своего ноута показать желтым выделенным, называется, желтым цветом, можете показать, что я вот это исправила, и вот я вот эти вот моменты уже распечатанную версию принес. По крайней мере, у меня было так, проверяли все. Так, следующее. Подача, я уже об этом сказала. Заявка оформляется от своего имени. Подача на антиплагиат. Дата защиты на этом этапе указывается произвольная, как я вам уже объяснила. Повторная печать, уже я об этом сказала. Затем норма контроль. Приходит, как я уже выше сказала, на вашу почту. Подтверждение для скриншот письма прикладываете. Кстати, прикладываете его везде. Справка приходит на почту, оттуда скачаете, личного кабинета в этом моменте еще пока нету. Все, вы работаете с НЦГНТ только через вашу почту. Порталы, которые не видят докторанты, я уже об этом вам сказала. Оплата технического оформления, она, я так поняла, меняется. Мне, например, говорили одну сумму, а когда я в НЦГНТ поехала уточнять, оказалось, это уже была увеличенная сумма, поэтому вам стоит предварительно позвонить, там городской телефон, 2 городских телефона, вам стоит заранее позвонить и уточнить сумму. Затем вы можете в Каспи, через Каспи можете там интуитивно понятный интерфейс, в принципе, понятно и легко оплатить. И, кстати, чек вы должны будете, кстати, тоже сохранить. Справку, шаг 3, подготовка расширенного заседания. Справки вы получили, кафедра совместно с отделом науки готовит назначение даты расширенного заседания. Справка об устранении замечаний, все вопросы, которые вам задали на заседании, специалист отдела науки фиксирует письменно. На расширенном заседании сидит сам специалист с отдела науки. Затем он все это записывает, все вопросы, которые вам задавались, все замечания. Затем по этим замечаниям вас будут проверять. По этим замечаниям будут вноситься вами исправления, результат вы будете оформлять уже в виде справки. Подписи обязательно должны быть заведующего кафедры, научного руководителя и рецензентов. Произвольная форма, я так сделала. Почему? Потому что отдел науки, идешь, у тебя спрашивают, покажи работу, идешь к рецензенту, покажи замечание и покажи саму работу, идешь к заведующему, он говорит, покажи и то, поэтому лучше, это такой, скажем так, небольшой лайфхак, лучше сделать уже исправленную версию, показать, вот работа, вот справка, вот замечание, справка была, если нужно, я могу потом позже скинуть форму, образец, как я это сделала. Затем по этой справке проверяет по каждому замечанию, а замечаний дают очень много, проверяет научный руководитель, сверяет с вашей работой и сверяет потом и научного руководителя, и вас, и по вашей работе, и непосредственно по справке проверяет заведующий кафедрой, ставит свою подпись о том, что все проверено, потом вы идете в отдел науки. Отдел науки все это проверяет, все то, что вы делали до. Протокол заседания кафедры, он готовится параллельно, не надо ждать самого заседания, расширенного заседания кафедры, вы должны уже, как вот на сленг такой, готовите рыбу, готовите по шаблону, спрашиваете у заведующего кафедры, какое. Но, как правило, я вам скажу, поделюсь одним секретом. Образец, которым со мной поделились, передо мной, кто защищался ранее, мне скинули их протокол, который был ошибочно составлен и ошибочно неверно оформлен. Поэтому вам желательно сразу вот тот образец, который вы готовите, черновой протокол, потому что вы еще же не знаете, какие вам будут заданы вопросы. Желательно с отделом науки заранее
это согласовать, прям подойти, попросить, правильный ли интервал, правильно ли вы вот эти вот красная строка, эти отступы, потому что отдел науки проверяет именно техническую часть, техническое оформление, технические пункты вашего протокола. Лично у меня заняло это 22 дня времени. Каждый день и в день по несколько раз. И все потому, что вы нигде не найдете правильно оформленного и с требуемыми как пунктами оформления, технического оформления протокола. Затем протокол сдаете, когда уже отдел науки полностью, специалист из отдела науки, вам один специалист вам будет прикреплен, вы ему показываете, он быстренько просмотрит, скажет правильно, неправильно, если неправильно, вас отправляет заново, если правильно берет, он не проверяет, вы ее просто оставляете, он вам там подскажет, что нужно писать, как нужно писать, вы просто в большом файле саму работу, сам протокол оставляете. Затем в состав участников, кроме коллег с кафедры, присутствует специалист отдела науки, как я сказала, он ведет письменную фиксацию вопросов. Секретарь кафедры, да, тоже ведет, но секретарь кафедры, я так поняла, это больше, скажем так, декоративную функцию выполняет, поэтому нужно ориентироваться на то, что сидит специалист отдела науки, который все это записывает. Так, затем следующий. Расширенное заседание кафедры в моем случае было назначено на 19 марта, то есть вы примерно можете уже понять, что между первым научно-методическим семинаром и датой проведения расширенного заседания кафедры должно пройти минимум 21 день. Это такие требования, я так поняла. Поэтому там ускорить, попросить там на следующей неделе, это никак не получается, никак не получится. Ну и надо еще учитывать, что вы стоите в определенной очереди, перед вами идут ваши коллеги, такие же докторанты, которые проходят эти же этапы. То есть там пытаться перескочить через своего коллегу, это практически нереально оказывается. Расширенное заседание кафедры. Заседание проходит после получения обеих справок, согласования даты. И текст объявления, кстати, вы набираете сами, также на 3 языках. Также работаете с заведующим кафедрой и с ученым секретарем. Все это выкладывается на сайт, на кафедру. Все это делается, оформляется на 3 языках. Ваш текст обязательно должен быть проверен заведующим кафедрой, вы будете исправлять. Точно так же технические части, там отступы, вот это все очень-очень сильно обращается на это внимание. Поэтому нужно запастись большим объемом терпения. Вопросы фиксируются письменно специалистом отдела науки, я уже сказала. Результат этапа заключения кафедры о рекомендации к защите. После заседания этот протокол, который вы, черновой образец, который вы подготовили, вам остается туда только вписать вопросы членов заседания, затем вы даете на них ответы. Можете подробно, можете кратко, но там тоже в протоколе есть свой необходимый нормативный объем. Там не менее 19 страниц, но не более, допустим, 21 страницы. Протокол вы сдаете после на проверку, подпись в отдел науки на 4-й этаж в Евразийском национальном университете, если вы защищаетесь. Замечания из протокола устраняются, оформляется справка с подписями, дальше начинается пакет документов диссертационного совета, рецензенты, письма, регистрационная карта, но об этом будет позже. Так, ну и узкие места, где теряется ваше время и испытывается ваше терпение. Это месяц на чтение. Это как минимум, я так поняла, как минимум закладываете месяц на чтение вашей кафедры. Печатный текст на кафедру за месяц до научно-методического семинара. Можно раньше, позже дату могут сдвинуть. Допустим, очень часто бывает, оказывается, и в моем случае было так же, и также в случае с коллегами другими было так же. ППС
с кафедры могут, забирают домой, могут дома забыть, могут там где-то в аудитории могут потеряться. То есть в таком случае вы должны быть готовы принести, донести, дораспечатать и принести еще 2, еще 3 экземпляра, потому что в общей сложности я на кафедру принесла итогов 11 экземпляров. Это было еще до расширенного заседания. Затем второй момент. 3 недели как минимум вы должны заложить на получение справок от НЦГНТ, то есть на получение справки по антиплагиату и нормоконтролю. В моем случае нормоконтроль прошел быстро, а антиплагиат занял 3 недели. Но я знаю коллег, которые ждут гораздо больше. Кто-то ждал 5 недель, кто-то ждал 6 недель, кто-то ждал, наоборот, нормоконтроль, там больше 4 недель, а антиплагиат пришел быстро. То есть здесь какого-то определенного такого вот правила нету. Это вы должны просто подать, вы должны заложить это время и запастись терпением. Пока вы ждете эти справки, все это время вы не бездействуете, готовите параллельно все необходимые требующиеся документы. Вы должны уже плотно работать с ученым-секретарем и заведующим кафедрой. Ну, разумеется, параллельно с вашим научным руководителем. Связь и печать. Платный аккаунт для трансляции в Zoom или в Microsoft Teams и бюджет на 2 комплекта печати. Ну, я написала 2 комплекта, на самом деле нужно будет заложить гораздо больше. Я умудрялась на своей работе где-то что-то распечатать, но получается, что частенько либо там картридж закончился, либо бумага закончилась, поэтому, в общем-то, вот эти все такие нюансы надо учитывать. Информационная заметка составляется на казахском, русском, английском. Хорошо, если вы обладаете грамотно всеми 3 языками и вас не нужно ваши заметки проверять. Но если нет, желательно, чтобы заметки, составленные вами, проверили ваши коллеги, которые хорошо знают, очень хорошо грамматику казахского языка или русского, или английского языка. Имейте в виду, потому что получить замечания там, в допущении каких-то орфографических или пунктуационных ошибок в заметке будет, ну, скажем так, не камильфо. Чужие образцы, протокол, справка по формам ученого секретаря, они по собственной. И, как я до этого сказала, вам могут дать просто рандомно, кто перед вами защитился, а у него это может оказаться неправильно оформленное. В моем случае так и произошло. Мне дали форму передо мной защитившегося коллеги, у него, оказывается, было неправильно составлено. Поэтому желательно все, что вы сделаете, тут же это все верифицировать и в подтвержденном виде получать от специалиста отдела науки. Затем подписи рецензентов. Да, собирать сразу после заседания, позже их сложнее будет застать. Вам нужно будет бегать по корпусам, это тоже занятые люди, поэтому подписи вам нужно будет сразу же получить. Желательно последнюю бумагу протокола вам желательно распечатать, но чисто если подписи у вас не примут, желательно, чтобы было в конце там, там 1 небольшой абзац и подписи, чтобы были подписи у вас на руках. Ну и подписи вы будете бесконечно много раз собирать и бесконечно много будете бегать. Нужно быть тоже к этому готовым. На сегодня, я думаю, все. Пока. Какие-то, если вопросы возникли, дело в том, что презентацию я составляла тоже наспех, быстро-быстро. Поэтому, если какие-то возникли вопросы, можете написать. Я вам подскажу, можно в личку выйти, можете сейчас в чате написать, как вам удобно. Отвечу, если я знаю ответ на ваш вопрос. Следующие этапы, думаю, на следующих запланируем цикл, да, таких вебинаров, семинаров. На следующем вебинаре я уже объясню следующий этап, потому что каждый этап сопровождается тоже большим количеством таких нюансов. Сколько раз можно пройти антиплагиат? Ситуация қанша бет болу керек?
Если вы проходите в Евразийском национальном университете, планируете защиту, то есть такая вещь, методическое требование. Методичка называется диссертация Расимдиу Ульгүсі от 2011 года. Это актуальная, не спрашиваем ни у кого, берем вот эту диссертацию Расимдиу Ульгүсі, скачиваем ее, и каждую свою строчку сверяем по вот этому, по требованиям, по положению, прописанным в диссертации Расимдиу Ульгүсі. И в том числе оформление графиков, таблиц, ссылок, литературы. Я думаю, что здесь по оформлению ссылок в самой диссертации по структуре нужно сделать отдельную, мне, наверное, презентацию надо сделать, потому что там очень много нюансов, которые сейчас невозможно все сказать. Давайте запланируем, да, Канат Мырза, и проведем в следующий раз. Так, теперь, какой еще был вопрос? Сколько раз пройти антиплагиат? Проходите вы 2 раза. Первый раз вы подаете от своего имени, в заявлении пишете от своего имени. Второй раз перед защитой, уже перед назначенной датой защиты, вы подаете уже от имени Евразийского, от диссертационного совета того учреждения, где вы собираетесь проходить защиту. Сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер, вот параллельно сұрақтарға да жауап бере берейін, қандай сұрақтар болса. Ақпараттың көп болғандықтан барлығын бір күнде, бір жарты сағаттың ішінде айтып жеткізу мүмкін емес, сондықтан оны бір келесі вебинарларға жоспарлайық. Меніңше бүгінгі мақсатымызға жеттік, келістік, кездестік, таныстық, ақпарат алмастық, барынша. Одан кейін форманы ұмытпаңыздар. Жаңа хабарға қарағанда біраз адам толтырған. Было бы здорово продолжить. Написали, да? Угу. Если есть оформление диссертации, можно ли получить? Это требование. Образец. Он вообще существует такой? Как правило, такой вот оформленного, такого готового образца нет. Но я знаю, что вот здесь у нас сидят коллеги, которые... Нет, сейчас в чате нет. В чате есть, вернее. Да, в WhatsApp, да. В WhatsApp есть коллеги, которые покупали этот такой продукт. Я думаю, что мы, наверное... Продукт, да? Да, это вот уже вот кто-то это составлял, кто-то это готовил, потому что это на самом деле очень кропотливая работа. И мне нужно с Канатом Мырза этот вопрос обсудить. Я знала этот вопрос, я предполагала, и пока я не знаю... Попробуем ответить. Да, чуть да, позже. да. Я думаю, что мы можем ответить, показать. И это вопрос касаемо структуры, он очень сложный, он очень важный, поэтому нужно просто нам подготовиться, как это вам показать, чтобы это было максимально понятно. Но я знаю, что эти образцы есть, но они это не такой общепринятый стандартный образец, который есть на сайте университета. Можно ли получить вашу презентацию? Да. Можно ли проходить антиплагиат от своего имени 2-3 раза, если будут замечания? Вы и так будете проходить 2-3 раза, если будут замечания. Вам будут замечания давать. Но я честно скажу, я прошла с первого раза. Почему? Потому что я до прохождения антиплагиата... Зависло, да? Да. Ага, продолжайте. Дело в том, что я уже подготовленная подавалась на антиплагиат. Это другая тема, поэтому это будет тоже другой цикл и другая презентация, где я смогу вам ответить на этот вопрос. И Да, вот это вот. кому лучше обратиться для того, чтобы сверить, насколько названия вышедших статей отвечают требованиям по соответствию требованиям к защите? Научрук и друг другу перенаправляют. Да, правильно, они будут перенаправлять. Вы должны будете сходить в НЦГНТ
и показать. По идее, заведующие кафедры и не отдел докторантуры вам не поможет. Вы должны пойти сначала в отдел в НЦГНТ, показать там статью в Скопусе, они проверяют, дают вам такую оформленную справку. С этой справкой вы идете в отдел науки на 4-м этаже и идете с распечатанными оттисками статей сначала к своему научному заведующему кафедрой, он проверяет, вы составляете определенную по форме справку, которую вам дает ученый-секретарь, вы проставляете все официально, их подписи, печати, заведующий кафедрой это проверяет, тоже ставит подпись, печать, затем вы идете в отдел, как же он назывался, не отдел науки, а на, по-моему, 3-м этаже проверяет специально ваши статьи и соответствие. Проверяет там, забыла ее имя. В следующий раз, если надо, я номер кабинета, это все подскажу. Проверяют ваши оттиски, проверяют, затем сверяют с базой, и только после этого вы получаете официальное право на защиту, допуск получаете к защите. Это специально оформляется справка. Здравствуйте, если я выхожу на защиту по статьям, а не по диссертациям, можно ли сразу через НЦГНТ подать на дату защиты? Заранее благодарю. Честно, я не знаю, у меня была мысль выйти по одной статье, выйти на защиту. Обзорная там. Я думаю, что на этот вопрос, он, кстати, очень интересный, очень актуальный, нужно будет вам обратиться в отдел науки и председателю диссертационного совета и ваш заведующий кафедрой, потому что предполагаю, что вашу обзорную статью и вот на 3-м этаже, кто сидит, они будут тщательно рассматривать, и только после того, как вы проходите по всем требованиям, там вы первый автор или вы автор-корреспондент, работа написана по вашей тематике, по вашим исследованиям, ваши результаты опробированы в этой статье, думаю, что можно будет получить. Но я, честно скажу, я еще этого не встречала. Я спрашивала, такого еще не было. Я думаю, что такого опыта мало. Да. Можно я подскажу? Да. По поводу защиты, если по статьям идти. Я когда обращалась по этому вопросу, так как у меня тоже были готовы статьи, оказывается, статья, то есть ваш журнал должен быть не только в базе Scopus, но и Web of Science. И именно кварталь Q1, Q2, тогда уже дальше будут рассматривать, возможно ли вам идти на защиту по статьям. Ну, Копку, Рахмет, отлично. Да. Так, научный секретарь проверяет. Айдар Мурза, что проверяет научный секретарь? Я не поняла вопрос здесь. Айдар, сіз осындасыз ба? Айдар Мурза, научный секретарь проверяет что? Ученый секретарь вы имеете в виду? Да, научный секретарь, вот, вы сказали, что на 3-м этаже я вчера ходил, сказали, что нужно будет от университета проверять все ваши статьи, то есть ваши ВАК, Scopus. У меня вот здесь вопрос, вот нам нужно в первую очередь обращаться в НЦГТЕ, да, за справкой журнала Scopus? В НЦГНТ идете, получаете справку по публикации у вас опубликованном Scopus или Web of Science. С этой справкой и оттиском идете вот на 3-й этаж в отдел, который проверяет ваши публикации и разрешает вам получение права допуска к защите. Сначала надо НЦГТЕ ехать, да? Вы можете, сидя дома, получить, вы подаете, там оформляете интуитивно, тоже все понятно, вы оформляете онлайн и получаете ее. Потом просто скачиваете себе, распечатываете и все.
Так, да, следующий Вот это. вопрос. Нужно ли весь объем исследования поместить в одну статью? Как понять вопрос? Нужно ли весь Нет, то объем есть исследования поместить в одну все статью? содержание, как я думаю, да, имеете в виду? Ну, если вы весь объем поместите, Думаю, что нет. исследование поместите в одну статью, Что нет. как у вас останется на следующей статье? На самом деле, Плюс, знаете, я недавно, вот 7 июня была на летней школе докторантов от редакторов журнала Gender Work and Organization, входящий в Q1, проходила здесь конференция международная. 7 июня они проводили летнюю школу, где главные редакторы этой статьи объяснили, все эти редакторы – это люди, и они не универсалы. То есть вы должны понимать, если вы пишете статью, должна быть одна идея, как они сказали, one article and one idea, and one idea. То есть одна статья, одна идея. То есть это ошибочно изначально сразу все свои находки заложить в одну статью. Думаю, что я ответила на этот вопрос. Если делить на разные статьи, теряется смысл. Вот тут интересно, да, если вы делите на разные статьи, а вы должны, но у вас есть одно введение и одно заключение, и вы должны давать, можете дать ссылки на свои другие исследования, можете честно в ограничениях прописать, что вам не нравится, какое вы думаете, что что-то вам непонятно, из-за чего. Потом вы можете честно сказать, что вот такое-то, такое-то есть еще, над чем я работаю. То есть тот, кто читает, это редактор вашу статью, и последующие исследователи, они понимают, что нужно вас искать в Google Scholar, ваши исследования, ваши идеи. То есть вы должны честно это прописать, что и дать ссылки. Вот в такой-то статье я пишу об этом, в такой-то статье я пишу о том-то. Так. Спасибо, интересный вопрос. Действительно. 4 Разноплановые вопросы. Әртүрлі мәселелер. Өте жақсы. Так, вот, если я выхожу на защиту по статьям, а не по диссертациям, можно видеть, подать. Это вы Мы уже ответили, ответили, да. все. Я думаю, основные вопросы написали. Әріптестер, басқа сұрақтар бар ма? Бірақ түс уақыты жақындағаны байқалып тұр. Міне қатысушылардың жартысына жуық шығып кетті. Ну, шаруалар бар. Иә, енді уақыт шынымен де менің ойлағанымнан біраз екі еседей асып кетті. Сіздерге көп рахмет. Большое спасибо за ваше время. Басқа сұрақтар бар ма? Какие-то вопросы, если есть, которые бы хотели сейчас обсудить? Либо можно писать в чат. WhatsApp-чат, он открыт. Пожалуйста, смело пишите. Не стесняйтесь. Ешқандай уайымсыз жаза беріңіздер. Қандай сұрақтарыңыз бар? Окей, ондай болса, осымен бүгінге тоқтатамыз деп ойлаймын. Осы сұрақтар бойынша тағы да келесі осындай тағы да вебинарларды ұйымдастырайық, осылай білгенімізбен бөлісуге тырысайық. Осындай сұрақтарыңыз болса, жаңағыдай чатқа жазыңыздар. Немесе офлайн семинар, гибрид семинар өткізейік. Офлайн все-таки это взаимообмен энергиями, взаимообмен знаниями, танысайық, бір-бірімізбен жүздесіп Коворкингқа барсақ болады. Мысалы, неше кофейняларға барсақ болады. Ол алда уақытта хабарласамыз. Бұл жөнінде осындай офлайнда, гибридті түрде де кездесе берсек болады. Көп рахмет, ондай болса. Ссылку на методичку, пожалуйста, вышлите туда. Методичку. Хорошо, мы... Да, я скину потом. В чат скину. Хорошо. Жақсы. Сау болыңыздар. Аман болыңыздар. Көп рахмет. Сау болыңыз. До свидания. Да? Окей.